Биылғы мұнай және газ қызметкерлері күні Маңғыстаудағы алғашқы мұнай бұрқағының атқылағанына 55 жыл және Жетібай-Мұнайгаз өндірістік басқармасының құрылғанына 50 жыл толуына орайласты. Шара Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасында жалғасты. Қалашықтың қақ ортасында қараша үйлер тігіліп, әдемі сахнада мұнайшы көркемөнерпаздар той көркін қыздырды. Мерекеге арналған салтанатты жиында Маңғыстау ауданының әкімі Айтуар Жармағанбетов, Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының басқарма мүшелері, бас директор Бақыт Иманбаев, бас директордың бірінші орынбасары Пэй Цзиньшэн құттықтау сөз сөйлеп, өз саласында сүбелі үлес қосқан мұнайшыларды құрметтеді. Мұнайшылар қалашығынан Айсара Айтман толықтырсын. Қоңыр бұйра кең өріс Қаламқас кен орнында бүгін көптен күткен ұлы той. Себебі Маңғыстау мұнайының 55 жылдығы күнде келе бермейтін елеулі күн. Тіпті сіркіреген ақ жауын, аспанда қаптаған ақша бұлттар мерекелік көңілге әсер ете алмады. Қаламқас өндірістік басқармасының кәтепті қаранардай қаралтыншылары өз мейрамдарын көңілді өткізді. Олар сахнаға шыққан әр орындаушыдан бірі қызметтес операторды танып жатса, бірі бұрғышы әріптестерін танып мәз. Сахна саңлағы Елена Әбдіхалықованың орындаған Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған "Есіңе мені алғайсың", Светқали Нұржанның сөзіне жазылған Маңғыстау әндері жүректен жүрекке жетті. Кешті ұйымдастыруға мұрындық болған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының бас директоры Бақыт Иманбаев та осы кен орнының түлегі. Ол компаниядағы жақсы өзгерістерге тоқтала кетті. Қаламқас кен орны бір өте межеге кемеленген үлкен кәсіпорын, себебі бұл жердің тәулігіне 11.200-дей жылдық бағамен беретін болсақ 4.200.000-дей мұнай өндіріліп отыр. Әлеуметтік мәселелер жөнінде де үлкен шаралар жасалып отыр. Себебі 2014 жыл мен осы 2016 жылдың статистикаларын қарайтын болсақ, 1 миллиардтың үстінде тек ауыл шаруашылығы мен ет өнімдерін алуға осыдан бастама көтергенбіз. Оны енді кеше үлкен жиналыста өзімді докладымда айтқанмын. Сондықтан бұл үрдіс басталған үрдіс ары қарай жалғаса береді. Қаралтыншылардың қуанышына ортақтаса келген аудан әкімі Қаламқастың қырандарына облыс әкімінің құрмет грамоталары мен мерекелік марапаттарын тапсырды. Маңғыстау ауданын жұмыспен қамтып отырған алып компанияға алғысын аямады. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасы бүгінгі таңда 1,5 мыңнан астам қызметкері бар қуатты компания. Жылдың басынан бергі өндірген мұнайы 2,7 миллион тонна. Басқарма дағдарыста дағдарып қалмай дамылсыз жұмыс жасап келеді. Жұмысшылардың жұмыс орнын сақтау, әлеуметтік қорғау шаралары басты назарда. Жалпы Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы бойынша қысқарту жоқ деп айтуға болады. Барлық адамдар өз жұмыс орнында жұмыс жасауда, айлықтарын уақытында алып отыр. 90-дық план орындағына байланысты 90-дық сыйақыларында алып отыр. Әлеуметтік жағынан енді толықтай қамтылды деп айтылуға болады. Жатар орындары жаз айында салқындатқышпен қамтылып, жұмыс орындарында барлығы қамтылған. Мерекелік шарада ешкімде ұмыт қалмады. Осы кен орынды сонау 70-ші жылдары алғаш ашысқан абыз ардагерлерде мерекенің төрінде ардақталды. Солардың бірі Майталман мұнайшы Көшербай Әлібаев озық техникасыз, байлансыз игерілген мұнайдың машақаты мен мәртебесін айтты. 27-ші съезде как раз ускоренное освоение полуострова Божаши дейтін «Известие правда» газетіне шықты. Сол уақытта керемет тез ашылды ғой мұнда. Сол өзінен біз тұрған Бекболатпен екеуміз переводпен жаңа комсомольский нефті, қазір Қаламқас мұнай ғой, ол уақытта комсомольский нефті. Сол бастығы болып, бір бастық, бір мастер, 3 оператор, 2 қыз болып, сол біз 5-6 адам болып бастап кеткен жұмыс қой, комсомольский нефті. Мұнайшылар мерекесі мұнымен тоқталмақ емес. Астанада өтіп жатқан Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы компаниялар тобы арасындағы Спартакиадада Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы командасы спорттың сан түрінен сайысты қыздырып жатса, 7 қыркүйек күні мұнайшы көркемөнерпаздар Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасының мұнайшылары Талғат Жақыпов, Әлімжан Бөлікбаев, Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының мұнайшы операторлары Нығмет Қалдыбаев, Қайрат Сарбалаев, Oil Service Company серіктестігінің мұнайшы операторлары Саламат Жақыпов пен Әсет Нұрсебепов Астанада бүкіл қазақстандық әріптестеріне өнерден шашу арнамақ. Айсара Айтман, Фархат Шаткам, жаңалықтар.